Саламатсыздар ма? Саламатсыздар ма? Саламатсыздар ма? Қалайсыз? Қалайсыз? Денсаулығыңыз? Мынау ауырып тұрсыз ба? Иә. Ауырып қалдыңыз ба? Шаршадым. Шаршадыңыз ба? Күте күте шаршады сіздер. Иә, ұрыспаңыз енді. Мынау Алтын сәрін медалін алып келдім сізге. Маған әріп таныттыңыз ғой. Иә, сіз болмасаңыз, бүгін сауатты боламыз ба, болмаймыз ба? Сондықтан мынау сіздің еңбегіңіздің кеш болса да еленген жемісін одан да әрі қарай көріңіз. Жүзге келіңіз. Ана Қонаев ақсақалға бір ақсақал бата берген екен ғой. 70-тен желіп өтіп, 80-нен секіріп, 90-ға тоқтамай, 100-ге дейін жет, 100-де келген кезде ары қарай ақылдасамыз деп. Сол сияқты 100-ге келіңіз. Сосын алып. Ары қарай ақылдасамыз енді. Мынау шапаныңыз. Иә. Отыра берсін, шаршады. Отыра беріңіз. Отыра. Жамылып, сосын жатасыз. Мынау ақ жаулығыңыз. Я, құтты болсын. Аман болыңыз. Ауырмаңыз. Иә, 100 жасаңыз. Бізге де сіз тәрбиелегендей бізді шәкірттеріміз болсын. Осындай 80-нен асқанда келіп, арқамызға шапан жауып тұр. Иә. Рахмет барлықтарыңызға. Рахмет, жақсы. Бірдеңе айтасыз ба? Иә, иә, айналайын. Менің еңбегімді елеп, иә, апайыңды бірнеше рет іздеп келіп жатқаныңа рахмет, айналайын. Қызметте абыройлы бол, отбасың аман болсын. Әр уақытта еңбегің жемісті болсын. Еңбектің төрінен халықтың, еңбектің өрінен, халықтың төрінен көрін. Балам, айналайын, бақытты бол, аспанымыз ашық болсын, еліміз тыныш.